Ал Шымкент қалалық мәдениет басқармасының мамандары Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттерімен кездесті. Филология факультеті журналистика мамандығының шәкірттерімен шығармашылық кездесу кешін ұйымдастырды. Кездесудің басты мақсаты өнер тұлғалары мен университеттің жас тілшілерін таныстыру, студенттердің өнерін шыңдау, ақыл кеңес берумен қатар сүбелі сұхбат жүргізу, өнері мен өмірі өнеге болып жүрген тұлғалардан тәлім тәрбие алу. Өздері өскен өңірдің мәдениеті мен өнерін дамытуға келген өнер жұлдыздары Ақбота Керімбекова мен Сәкен Майғазиев кеш барысында шығармашылығынан сыр шертті. Журналистика мамандығының студенттері шығармашылық кешті жүргізіп, қос әншінің репертуарындағы әндерді орындады. Арнайы қойылымдар қойып, би билет, оқу орны оқытушылары мен студенттері қонақтарға көкейінде жүрген сұрақтарын қойып, тұщымды жауап алды. Өнер жұлдыздарына арнау айтып, естелік сыйлықтары табысталды. Азаматтарымыздың білімді парасатты перзенттерінің жемісін көргісі келіп жүрген қаншама жерлестеріміз бүгін онлайн форматта да, офлайн форматта да сіздермен қауышу бақыты бізге бұйырған екен. Аллаға шексіз шүкірліктер, сансыз мақтаулар болсын. Шақыртуларыңызға рахмет айтамыз. Баршаңызға басымызды иіп, Алла нәсіп етсе дәстүрлі қалпымызға қайта түсіп, сіздермен қайта еркін, емен жарқын, тонның ішкі бауындай араласып, меморандумға қол қойып, тығыз қарым-қатынаста болатынымызға сеніміміз мол. Назарларыңызға шағын хабарландыру. Ертең, яғни 19 ақпанда сағат 15:00-де Шымкент қаласында электросиренаны қосу және телеарналарды үзіп тарату арқылы құлақтандыру жүйесі тексеріледі. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті рөлінбей тыныштық сақтауларыңызды сұранады.